Бравл Старс па, Фри Фаер ма, қайсысын түсіреміз? Ё-моё, ми ашып кетті. Так, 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 бізде Бравл Старс или Among Us, ФФ не, алдыңғы каналыңда түсіре бересің ғой дейді. Жарайды, бұған да көндік. Блогер Ан дейді: «Салам, мынау сенің, менің де атым Нұрислам, дами бер», – дейді. Дами берейін. «Бравл түсірсең, түсірсең ау, түсіресің ау, алдыңғы каналыңда ФФ түсіре бересің ғой», – дейді. Бұл да болады. Free Fire Сила: «ФФ түсір», – дейді. Бұл да болады. «Бравл түсір», – дейді. Ал, достар, бізде енді Бравлды, достар, бір, екі, үш, төрт адам Бравл түсір депті бізге. Үш, точнее, үш адам Бравл Старс түсір депті. Ал онда